номер 676 есеп бөлшектің бөлігін табыңдар. Біз санның бөлігін тапқан кезде көбейткеніміз, тура сол сияқты. Мына жерде натурал санның орнында бөлшек тұр. Соның 10-нан 9-ын табу керекпіз. Ол үшін көбейтеміз. Көбейткенде бөлшектің бөлшекті қысқартамыз, көбейтпес бұрын. 3 пен 9 қысқарады 3-ке. 3 болады, 1 болады, 2 мен 10 қысқарады 2-ке. 5 болады, 1 болады. Көбейтеміз алын мен алын. 1 мен 3-ті көбейтсек 3, 1 мен 5-ті көбейтсек 5. Жауап 5-тен 3. Келесі 9-дан 4-ті көбейтеміз 16-дан 3-ке. Яғни 9-дан 4-ті 16-дан 3-ін табу үшін екеуін көбейтеміз. 9 пен 3 3-ке қысқарады, 1 қалады. 3 қалады. 4 пен 16 4-ке қысқарады, 4 қалады, 1 қалады. Алын мен алынын көбейтеміз, бөлінмен бөлінін көбейтеміз. 12-ден 1 шықты. 3 пен 12 3-ке қысқарады, 4 қалады, 1 қалады. 5 пен 5 қысқарып кетеді. Сонда қалды бізде 4-тен 1. Келесі 15-тен 8 көбейтті 4-тен 3. 8 пен 4 қысқарады 4-ке, 1 қалады, 2 қалады, 2. 15 пен 3 3-ке қысқарады, 1 қалады, 5 қалады. Алын мен алынын көбейтеміз 2, бөлінмен бөлінін көбейтеміз 5. Жауап 5-тен 2. 8 пен 4 қысқарады 4-ке, 2 қалады, 1 қалады. Басқа қысқармайды, 3-ке 1-ді көбейтеміз 3, 2-ке 5-ті көбейтеміз 10. Жауап 10-нан 3. Соңғысы 14 пен 7, 7-ге қысқарады, 1 қалады. 2 қалады, 25 пен 5, 5-ке қысқарады, 1 қалады, 5 қалады. Алын мен алынын көбейтсек 2, бөлінмен бөлінін көбейтсек 5. Жауап 5-тен 2. 677 есеп бөлігі бойынша шамаларды табыңдар дейді. 7-тен 4-ті 16 метр болады екен. Яғни қандай да бір бүтін бір метр бар деген қанша екен білмейміз. Әзірше соны 7-ге бөліп 4-тен алсақ ол 16 метрға тең екен. Бізге жалпы бүтін табу керек. Ол үшін не істеуші едік біз? Жаңа бөлікке сәйкес санды бөлеміз сол бөлікке. Яғни 16-ны бөлеміз 7-тен 4-ке. Ол үшін көбейту амалына ауыстырамыз бөлуді. Бірақ мына бөлшегіміз кері айналып түседі. Алымы бөлімі болады, бөлімі алымы болады. Сол кезде 16 мен 4 қысқарады 4-ке, 1 қалады 4 қалады, 4 пен 7-ні көбейтеміз 28. Сонымен мына 7-тен 4-ті 16 метр болатын шама бізде 28 метр екен. Тура сол сияқты қалғаны шығады. Мына жерде 30-ді бөлеміз 8-ден 5-ке, ол деген сөз 30-ды көбейтеміз 5-тен 8-ге. 30 пен 5 қысқарады 5-ке, 1 қалады 6 қалады, 6 мен 8 көбейтілгенде 48 сантиметр шығады. Келесі 15-ті бөлеміз 10-нан 3-ке, ол деген сөз 15 көбейту 3-тен 5, 15 пен 3 3-ке қысқарады, 1, 5 қалады, 5 пен 10 көбейтіледі де 50 сантиметр шығады. Тура солай қалғанында осылай шықты. 678-ші есеп, жолаушылар машинемен 53,4 км сағат жылдамдықпен 4 сағат жүрді. Барлық жолдың 5-тен 4-і тас жол, қалғаны жай жол. Жай жолдың ұзындығын табыңдар деді. Жылдамдық белгілі. Машинеңе 53,4 км сағат. Уақыт белгілі 4 сағат. Біз енді жалпы қанша километр жүрген табаламыз. Себебі екеуін көбейтсек мына формула бойынша. Деген. Қанша километрге оп-оңай табаламыз. Және ол тас жол және жай жол болып бөлінеді. 5-тен 4-і тас жол екен. Осы жалпы жолдың. Жай жол қалғаны. Соны табу керекпіз. Естеміз, бірінші жалпы жол тауып аламыз. Ол үшін жаңағы формуланы пайдаланып, орнына қойып есептейміз. 53,4-тен 3-ті көбейтеміз 4-ке. Бұл аралассан, бір бөлшек айналғанда 4-тен 215 шығады. Оны 4-ке көбейткен кезде 4 пен 4 қысқарып кетеді де, не қалады? 215 километр бұл бізде жалпы жол. Енді осының 5-тен 4-ті тас жол дейді. Тас жол табу үшін 215-ті көбейтеміз 5-тен 4-ке. 215 пен 5-ке қысқарады, 1 қалады 43, 43 пен 4-ті көбейтсек 172 километр шығады. Бұл бізде тас жол. Егер жалпы жол және тас жол белгілі болса, біз жай жол таба аламыз, екеуін азайту арқылы. 215-тен 172-ге 6-сы 43 қалады. Бізде 43 жай жол екен. Сонымен жауабы жай жол 43 километрге тең. Мына жерде жауабы жоқ екен. Сәл қателік кеткен болу мүмкін. Мына жерде 43 болу керек деп ойлаймын. Негізі есеп шығарылғаны дұрыс. 679 есеп. Сынып оқушыларының 5-тен 3-і түрлі үйірмелерге қатысады. Оның 3-тен 2-сі спорттық үйірмелерге қатысады. Сыныптағы спорттық үйірмелерге қатысатын оқушылар саны 12. Сыныпта неше оқушы бар дейді. Бірінші не істейміз? 5-тен 3 жалпы үйірмеге қатысатын оқушылар 5-тен 3 екен. Сыныпта мысалы 20 бала болса, соның 5-тен 3-і деген сөз 5-ке бөліп соның 3-ін аламыз. Солар үйірмеге қатысады екен, 5-тен 2-сі қатыспайды. Ешқайда деген сөз. Сол үйірмеге қатысатындардың ішінен спорттық үйірмеге 3-тен 2-сі қатысады. Яғни басқа 3-тен 1 бөлігі басқа үйірмеге қатысады деген сөз, спорттық емес. Енді 5-тен 3-тің 3-тен 2-сін табамыз ғой, былайша айтқанда.
Бестен үштің үштен екісін табамыз. Ол үшін көбейтеміз, е? Үштен екіге. Онда үшпен үш қысқарады, қалады бестен екі. Міне, біз таптық спортқа баратын, спорттық үйірмеге баратын. Ол бестен екі бөлік екен. Жалпы оқушылардың бестен екісі. Оны қанша оқушы екен белгілі. Ол бізде 12 оқушыға тең. Енді не істейміз? Екінші амал. Біз сыныпта барлық оқушыны таба аламыз. Себебі бестен екісі 12-ке тең екенін білеміз. Ол үшін 12-ні бөлеміз бестен екіге. Сол кезде біз барлық санды, барлық оқушыны таба аламыз. 12-ні көбейтеміз керісіне 2-ден 5-ке. 12 мен 2 қысқарады 1 қалады, 6 қалады, 6 мен 5 көбейтіледі де 30-ды береді. Сонда бізде жауабы сыныпта оқушы қанша екен? 30 оқушы бар екен. 680-ші есеп, оқушылар мектеп кітапханасындағы кітаптарды түптеуге көмектесті. Олар бірінші күні түптеуге тиісті барлық кітаптың 7-ден 2-сін, екінші күні 3-ден 1-ін түптеді. Үшінші күні қалған 40 кітапты түптеді. Оқушылар 3 күнде барлығы неше кітап түптеді деді. Бірінші күні, екінші күні белгілі, яғни қоссақ біз 2 күнде неше кітап түптеген табамыз. Қосып көрейік. 7-ден 2 қосу 3-ден 1. Тең 7 мен 3-ке ортақ бөлім 21. 3-ден 9, 7-ден 3-ке 2-ді көтеміз 6, 7-ге 1-ді көтеміз 7, 6-ға 7-ді қоссақ 13. Яғни 21-ден 13, бұл бізде 2 күнде, бірінші және екінші күні. Бірінші және екінші күні түптеген. Енді үшінші күні түптеген табу үшін жалпы бөлік 21-ден 13 шықты. Яғни бізде 21-ден 21 деп аламыз. Барлық күнді, енді одан азайтамыз 21-ден 13-ті. 2 күнде түптеген кітаптарды саны бөлігін. Ортақ бөлім 21, 1-де 21-ден. Не үшін 21-ден 21 деп алдық? Себебі есептеуге ыңғайлы болу үшін бүтін қылдырып алдық. Себебі 21-21 бөлсек 1 бүтін. Енді 21-ден 13-ті азайтамыз, сонда 8. 21-ден 8 бұл бізде 3-ші күні түптелген кітаптардың бөлігі. 3-ші күні. Түсінікті ма? Ал бізде ол кітаптардың саны белгілі 40. Ал енді мына жерде біз 21-ден 8-і 40-қа тең болса, жалпы санды таба аламыз, бөлігі бойынша санды табу. Не істеуші едік біз? Жаңа бөлікке сәйкес санды 40-ты, яғни бөлеміз сол бөлікке 21-ден 8-ге тең. Бөлу үшін көбейтуге алмастырамыз. Бөлшектер кері айналып түседі. 8-ден 21 болады енді. 8 бен 40 8-ге қысқарады, 1 қалады, 5 қалады. 5-ке 21-ді көтеміз 105. Сонымен жауабы 3 күнде қанша кітап түптеген екен? 105 кітап түптепті балалар. 681-ші есеп, Сәкен сатып алатын кітап үшін кассирге 500 теңге ақша берді. Кассир оған осы ақшасының 25-тен 3-ін қайтарды. Сәкен сатып алған кітаптың бағасы неше теңге дейді? Бірінші балалар, жаңағы қайтарған ақша, яғни сдачаны тауып алайық. 25-тен 3-ін қайтарыпты 500-ді. Ол үшін істейміз 500-ді көбейтеміз 25-тен 3-ке. Сол кезде қанша ақша қайтарғанын табамыз. Санның бөлігін табу. Көбейтеміз. 500 бен 25-ке қысқарады 1 қалады. Жерде 20 қалады. Енді 25-ті көбейтеміз 60. Бұл жаңағы қайтарған ақша. Қайтарған ақша. Кітап қанша тұрғаны сонда? Істейміз? Екінші амал. Барлық 500 теңгеден берген 60-ты азайтып тастаймыз. Сонда 440 теңге тұрады екен кітап. Бұл кітаптың бағасы. 40 жауабы кітаптың бағасы 440 теңге екен. Жауабы. 682-ші есеп. Біріншісі, шыны құрамының 8-ден 5-і, 8-ден 5 бөлігі құм дейді. Қалғанның 3-ден 1 бөлігі әк. Шыны құрамының қандай бөлігі әк дейді. Яғни 8-ден 5 бөлігі құм болса, біз 1 бүтін деп алсақ, 1 бүтінді 8-ден 8 деп жазайын емен. Барлығының 60-таймын құмды, 8-ден 5 бөлікті. Сонда қалады 8-ден 3 бөлігі жазам, алымдарын азайтам 8-ден 3 бөлігі. Яғни осы қалғанының 3-ден 1-і әк дейді. Қалғаны 8-ден 3 болса, соның 3-ден 1-ін табу үшін көбейтемін. 3-ден 1-ге. 3 пен 3 қысқарады, қалады 8-ден 1. Сонымен жауабы қандай бөлігі әк дейді? 8-ден 1 бөлігі әк.
682 есептің екіншісі сынып оқушыларының 3-тен 1 жеңіл атлетикаға қатысады, қалғанының 5-тен 3-і еркін күреске қатысады деді. Қалғанының дейді, біз осын тауып алу керекпіз. 3-тен 1 жеңіл атлетикаға қатысып кетсе, біз 1 бүтінді, немесе 1 бүтін деп азайтып 3-тен 1 десек те болады, немесе 1 бүтінді 3-тен 3 деп көрсетсек те болады. Мен солай ыңғайлы, сондықтан солай жазамын, иә? 1 бүтінді 3-тен 3 деп жазамын, себебі 3-ті 3-ке бөлсек 1 ғой. Бұл бізге 1 бүтінді береді. Барлық сыныпты біз 1 бүтінде аламыз. Соның 3-тен 1-і бөлігі жеңіл атлетика қатысады екен. Алып тастаймыз соны. Сонда 3-тен 2 қалады. Иә? Бөлімдер 1-ді жазып қоямыз, алындарын азайтамыз. 3-тен 1-ді аламыз 2. Сонда 3-тен 2 бөлігі жеңіл атлетика қатыспайды. 3-тен 1 бөлігі жеңіл атлетика қатысады. Енді осы қалғанының дейді. 3-тен 2-нің мына бізде бірінші амал болса, екінші амал не істейміз? 3-тен 2 қалғанының, қалғаны деген таптық біз. 5-тен 3 еркін күреске табады. Осының 5-тен 3-ін табу керекпіз. Ол үшін көбейтеміз. Санның бөлігін табу. Көбейтеміз. 3 пен 3 қысқарады. Қалады 5-тен 2. Бұл бізде балалар күреске қатысады. Еркін күреске. Еркін күрес. Сұрақтарға жауап бер дейді. Сынып оқушыларының қандай бөлігі еркін күреске қатысады? 5-тен 2 бөлігі еркін күреске қатысады. Екінші, сынып оқушыларының қандай бөлігі жеңіл атлетикамен еркін күреске қатысады деді. Ал ендеше екеуін қосу керек екенбіз. Жеңіл атлетикаға 3-тен 1 бөлігі қатысады, оған қосамыз еркін күреске қатысатын бөлікті, яғни 5-тен 2-ні. Тең ортақ бөлім 15, 3 пен 5-ке толықтауыш көрсеткіш 5, мынаған 3, 5-ке 1-ді көбейтеміз 5, 3-ке 2-ді көбейтеміз 6, 5-ке 6-ды қоссақ 11. Бұл бізде екеуіне қатысады. Жеңіл атлетика. Атлетика плюс не, я крис. Еркін крис. Жауабын әдемі жазып алыңдар. Жауабы бізде еркін креске 5-тен 2 бөлігі қатысады. Жеңіл атлетикаға және еркін креске 15-тен 1 бөлігі қатысады деп жауабын әдемілеп жазып алыңдар. 683 есеп, ертеде есеп, ежелгі грек математика Пифагордан сіздің неше оқушыңыз бар деп сұрағанда ол менің оқушыларымның жартысы математиканы оқып үйренеді, ширегі табиғаттануды оқып үйренеді, ал 7-тен 1-і уақытты үнемі ойланып отырып өткізеді. Қалғаны 3 қыз деп жауап беріпті. Пифагордың неше оқушысы бар болған дейді. Қарайық. Бірінші математиканы оқып үйренеді, ол жартысы екен. Жарты деген бізде 2-ден 1. Солай ғой математика. Оған қосайық табиғаттануды оқитын ширек дейді. Ширек деген ол 4-тен 1. Солай ғой 4-тен 1 ширек. Және 7-тен 1-і үнемі ойланып отырып уақыт өткізеді дейді. Оған қосамыз 7-тен 1-ді. Осы бөліктердің бәрін тауып алайық. Қалғаны бізде 3 қыз. Қазір сол 3 қыз арқылы барлық оқушыны таба аламыз. Көрейік. 2, 4, 7 ортақ бөлім келтіреміз. 28 болады. 2-ге толықтауыш көбейткіш 14, 4-ке бөлеміз 7 толықтауыш көбейткіш 4 болады. 14, 1-ге көбейтеміз, оған қосамыз 7-ні, 7 ғой, 4-ке 1-ді көбейтеміз 4. Барлығын қосайық, 14-ке 7-ні қосамыз 21, оған 4-ті қосамыз 25. Бөлімінде 28, яғни 28-ден 25-і таптық. Енді барлық балаларды 28-ге бөлгенде, соның 25-і жаңағы 3. Математика табиғаттану ойланып отырады деді ғой солар. Ал енді барлық болып 28 болса, оның 25-і алып тастасақ 3 бөлігі қалады иә. Барлықты біз 28-ден 28 деп аламыз бір бүтінді. Содан егер азайтсақ 28-ден 25-ті не қалады? Бөлімдері бірдей жазамыз. 28-ден 5-ті алсақ 3. 28-ден 3 қалады. Бұл бізде қыздар. Қыздар. Қыздар болғанда 3 қыз деп жазайықшы. Мына жерде 3 қыз деп жазылып тұр ғой. Бұл бізде 3 қыз. 3 қыз. 28-ден 5 бөлігі 3 қыз. Ал енді мына жерде бөлгі арқылы санды таба аламыз ба? 3 бөлігі 28-ден 5-ке тең болса, санды табу үшін не істейміз? Бөлеміз 28-ден 5-ке. Яғни бөлікке сәйкес санды бөлеміз бөлшекке. 3 көбейту 5-тен 28 болады. Ой, балалар, кешірді, мына жерде 28-ден 25-ті алса 3 қой. 3, 3. 5 деп жазып қойдым. 3. Кешіріп қойыңдар. Так. 3. 3. Енді көбейткен кезде 3 пен 3 қысқарады. Не қалады? 28 қалады. Және барлық оқушы жауабы. Пифагордың неше оқушысы болған? 28 оқушысы
болған. Жауабы 28 оқушы. 684-ші есеп шие тосабын дайындау үшін оған қосылған қант барлық шие тосабының 5-тен 3-інде, қалғаны шие жемісі. Тосаптың құрамындағы шие жемісі қанттан 2 кг кем. Тосаптың массасы неше килограмм? Тосап дайындау үшін жеміс керек, жидек керек және қант керек. Шие қант. Қантымыз 5-тен 3-інде дейді. Барлығымыз 5-тен 5 деп алсақ, яғни бір 5 бөлікке бөлсек, варенені, теңді 5 бөлікке бөлсек, соның 5-тен 3-і қант екен. Мына бөліктер бояп қояйық. Ал қанша бөлігі сонда қалды? Ол бізде шие. 2 бөлік қалды. Белгісіз қанша бөлік екенін қазір табамыз. Оны тауып қойдық десек те болады. 3 бөлігін бояп қойдық. 2 бөлік қалды. Және бізге тағы бір мағлұмат берілген. Шие қанттан 2 килограммға кем дейді. Көрейік. Біз 5-тен 5 бөлік деп аламыз бір бүтінді. Бірді 5-тен 5 деп аламыз. Одан азайтамыз 5-тен 3-ті, сонда 5-тен 2 қалады. Яғни шие 5-тен 2 бөлік екен міне мына бөліктер. Так, енді сол 5-тен 2 болса шие, 5-тен 3 қант қой. Екеуін азайтсақ, 2 килограмның қанша бөлік екені шығады. 5-тен 3-тен 5-тен 2-ні алсақ, 5-тен 1 шықты. Бұл бізде 2 килограмм екен. 5-тен 1 бөлік 2 килограмм. Осы бөлік арқылы біз санды таба аламыз ба? Не істеуші едік біз? 2-ні бөлеміз 5-тен 1-ге. Яғни, мына бөлікке сәйкес санды, санды 2-ні бөлеміз сол бөлшекке. Ол деген сөз 2-ні көбейтеміз 1-ден 5-ке, 2-мен 5 көбейтіледі 10. Жауабы тосаптың массасы 10 килограмм екен. Түсініп ме? 686-шы есеп. Пальтоның бағасы 17 мың теңге. Қыс айларында пальтоның бағасы алғашқы бағасының 10-нан 1-іне қымбаттады. Көктемде пальтоның бағасы оның соңғы бағасының 10-нан 1-іне арзандады. Көктемде пальтоның бағасы неше теңге болды? Яғни пальто 17 мың теңге тұрады екен, ол 10-нан 1-іне қымбаттайды екен. Осының 10-нан 1-ін тауып алайық 17 мыңның. Яғни көбейтеміз 10-нан 1-ге, сол кезде нөлдері қысарып кетеді, 1700 теңге қалады. Сонда 1700 теңгеге қымбаттайды екен. Сонда қанша болады екен? Қоссайық сол 17 мыңға 1700 теңгені. Сонда 18700 теңге болады. Бұл қыста сатылған бағасы қымбатқа. Енді ол көктем шыға пальто арзандайды. Осы соңғы бағаның 10-нан 1-ін табамыз. Себебі 10-нан 1-іне арзандаған. 10-нан 1-і нөлдері қысарып кетті, сонда 1870 теңге болды. Осы теңгеге арзандапты. Сол соңғы бағадан 18700-ден азайтамыз 1870-ті. Сол кезде 16830 теңге болады. Бұл көктемдегі баға. Сонымен жауабы көктемде пальтоның бағасы 16830 теңге болды.